Түркістан облысының тәртіп сақшылары карантин режимін және шектеу шараларын сақтау мақсатында күнделікті тұрақты түрде рейдтік жұмыстар жүргізгенімен той жиын жасаушылар саны азаяр емес. Мәселен, облыс полицейлері ағымдағы жылдың атқарылған іс-шараларының нәтижесінде 2820 құқық бұзушылықты анықтады. Оның ішінде 211 жайт той жиын ұйымдастырушыларына қатысты. Осы ретте полицейлер санитарлық талаптарды қатаң сақтауды ескертті. Түркістан облысында біздің 104 мобиль топтар құрылған. Бұл мобиль топтарда қазіргі кезде карантин алу мақсатында, індетті алу мақсатында рейдтік шаралар өткізіледі. Қазіргі кезде осы мобиль топтармен 2820 дерек анықталып, осы бүкіл құжаттар СЭС-қа жолданған. Қазір әкімшілік кодексінің 425 бабы бойынша шара көрілді. Қазіргі осының 2820 деректің ішінде 211 дерек тек той жасағандар анықталып отыр. Соңғы айтып өтсем, осы Созақ ауданында және Кентау қаласында осы соңғы 100-150 адаммен той өткізгендер бар. Ол бағыт бойынша мобиль топтармен құжаттар жиналып, 425 бап бойынша сөзге жолданған. Біз осы Түркістан облысының халқына, тұрғындарына айтамын, осы қазіргі кезде індеттің өсуі байқалып отыр. Сол себептен көп жиналатын жерлерге адамдар бармауын сұраймын.